Ер болсаң, еліңе пайдаң тейсін. Осы қағиданы жанына серік еткен облыстық мәслихаттың депутаты Ғабиден Қапалбаев Бәйдібек ауданындағы Кеңестөбе елді мекеніне ашық спорт алаңшасын салып берді. Халық қалалысы Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасында айтылған бастамаларын осылайша қарқынды жүзеге асырып келеді. Футбол алаңшасының ашылу салтанатына Нұр Отан партиясының Түркістан облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бейсенбай Тәжібаев, облыстың бас имамы Еркебұлан Қарақұлов, аудан әкімдігінің аппарат басшысы Алмасбек Нақыпбеков арнайы қатысты. Келешек ұрпаққа осындай жағдай жасап отырған Ғабиден Заманханұлына шынайы алғысын білдірді. Халықтың игілігіне жасалған жұмыс. Бұл жұмыстың сауабы да, бұл жұмыстың елге тигізетін пайдасы да өте зор. Оған ешкімнің күмәні жоқ. Мына халықтың ішінде бұл жастарға әсіресе күнделікті бас қосатын, салауаттылықпен айналысатын, мына ортақ жұмысты, ортақ мақсатты ұйымдастыратын сол мақсатта бірден бір орын осы спорт алаңдары деп ойлаймыз. Ғабиден Заманханұлы бұған дейін де жақсылық жасаудан елге пайдасын тигізуден кенде болмаған. Өзі туып өскен жері Кеңес төбенің әлеуметтік аз қамтамасыз етілген отбасыларға қол ұшын беріп, заттай және қаржылай көмектесіп отырады. Сондай ақ елімізді жайлаған пандемия кезінде ауданға қаржылай жәрдем беріп, көмек қолын созған болатын. Арыс пен Мақтааралдағы жағдайға да көмегін тигізді. Сол айтылған әңгімелердің бәрі жұғысты болсын. Енді бүгін осы жиынды жасап отырған себебім, басқа аудан депутаттары бар, облыс депутаттары бар, сол кісілерге кішкене жұғысты болсын деген мәселені мен айтып отырмын. Өсіп келе жатқан ұрпағымыздан жақсы спортшылар шықсын, жақсы осы еліміздің атын шығаратын жақсы азаматтар шықсын деп сонда тілекпен жасап жатқан жағдай. Салтанатты лента қию рәсімінен кейін ауыл ақсақалы Еркебек Мырзабасов ақ батасын берді. Мұнан соң алаңда ауыл жастары арасында футболдан жарыс ұйымдастырылды. Шынығамын, шыңдаламын деген ауыл жастары үшін бұл алаңшаның есігі ашық болмақ. Бәйдібек ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Абзаұлы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.